Коронавирус инфекциясын емдеуде қолданылатын фавипиравир препаратын сатып алу тоқтатылады. Мұндай шешімді еліміздің денсаулық сақтау министрлігі қабылдаған. Оған қолданыстағы ковидке қарсы клиникалық зерттеулер заңнамасына өзгерістер енгізу қажеттігі түрткі болыпты. Осыған байланысты дәрдермек жеткізуші бірыңғай дистрибьютор аталған препаратты сатып алуды тоқтатты. Яғни клиникалық зерттеулер аяқталмайынша фавипиравир емдом кезінде қолданылмайды. Бұл препарат 2014 жылы тұмауды емдеу үшін Жапонияда жасалған екен. Надо отметить, что в таких странах, как Индия, Саудовская Аравия, айта кету керек, Үндістан, Сауд Арабиясы, Ресей, Беларусия сияқты мемлекеттерде фавипиравир клиникалық нұсқаулықтарда бар. Және аталған елдерде нәтижелі қолданылуда. Әзірге препараттың ауыр салдары жайында нақты ақпарат жоқ.